Біз бүгін Қазақстан Республикасының түкпір-түкпірінен Нұр Сұлтан қаласына жиналып, Қытайда зорлыққа ұшырап жатқан отбасымызды екіге бөліп қалған туыс-туғандарымызды жоқтап Нұр Сұлтан қаласына келдік. Біз бұнда Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа, Қазақстан сыртқы істер министріне, ақштың Қазақстандағы елшілігіне, Германияның Қазақстандағы елшілігіне және Әлемнің Қазақстандағы елшілігіне арызымызды, тілегімізді жеткізбекшіміз. Сонымен бірге бүгін кәпіресі өткізбекші, яғни жинасы өткізбекші Қытай қазақтарының басына төнген ауыр мигрантты күндеріне қарсы және Германиядан Өмірқан Алтын ағамыз және Еуропадан адам құқығына қатысты тағы бір қандасымыз келіп отыр. Оларға да арыз арманымызды жеткізбекшіміз. Біз арызымызды ешқашан тоқтатпаймыз. Қытайдағы үй ішіміздің, туыс туғандарымыздың концлагерден шықпайынша және отбасымыздың Қазақстанға қоныс аудармайынша біз арызымызды тоқтатпаймыз. Біз жалғасты ақш президенті Трамптан, дүниежүзілік әрқайсы кісі қорғау ұйымдарынан қол ұшын беріп бізге көмектесуін қатаң талап етеміз.